Бекмамат Осмонов атындағы Джалалабад мемлекеттік университеті, Джалалабад колледжі, оқытушы Мамбетова Мирагүл Қожамбердиевна, башталыш класс аддистиген студенті Қанибек Сайдана. Біз алдыншы ай үшін дыбыштық қабылы көндімін өніктіруді көнігілерді негізінде көнігі түзу. Дыбыштық қабылы бұл дыбыштық құрамды айырмалай білу жөндемі. Дыбыш бұл сөздерді айтқан құлаққа болған үндір. Қырғыз тілінде 39 дыбыш бар. Қырғыз тілінде барлық дыбыштарды өзіне тиесілі таңбалары жоқ. Мен бұл дыбыштық қабылы көндігін барлық көнігілеріменен таныштым. Түкін деген көнігін негізіне ұшыл көнігі ұқсас көнігі сұныштайм. Бірінші, екінші класын оқушылары үшін жасылша жемістер дүкені. Күтілуші натыжа сіздерді турайды, мұндарға бөліп, сөз алтынша сөйлем түз алады. Оқу басқычы оқуынаға чейін. Дайырлық басқычы мұғалім жасылша жемістерінің сүреті бар, карточкаларды дайырдайтын салысы, бес, капуста, алма, помидор. Бірінші қадам мұғалім ойынын шартын түшіндіреді. Күз мезгілі болғандықтан жасылша жемістердің сүреті сатылады. Бұл жерде шарт бойынша 3 жасылша сатып алып керек. Бірінші сұрау, қайсыл мөмен сатып аласың, ал мөменің баштамғасы қайсыл, ал сізді қанша мөмен бар. Екінші сұрау, сөздердегі үнді жанымсыз дыбыштар бар да. Үшінші сұрау, ошол сан, сөзгі сөйлем түз. Егер де сатып алуды 3 жасылша сатып алған кезде андағы сұрауға жауап беріш керек. Екі жасылша сатып алған болса, екі сұрауға жауап береді. Бір жеміш алам десе, бір сұрауға жауап беріш керек. Екінші қадам сатып алуды оқушы өзіне бұйым таңдап алады, жаңа дыбыштарды атайды.